Мына қараңыздар, егер сіздерде осындай сызығы келмей қалса бір-біріне, өздеріңіз былай сыза саласыздар. Мынау ара қашықтық қанша, соны өлшейсіздер. Мен өлшедім, 10,5 болып тұр. Значит, мына жерінде 10,5 болу керек, сонда түзу болады. Значит, мына жерін былай сыза саламыз. Осылай өзіңіз бүйтіп үзік сызықпен сызбасаңыз болады. Егер осындай нюанстар шығып жатса, осылай өзіңіз жөндесеңіз. Мынау сызық емес, значит, мынамен қырқпаймыз, мына сызықпен қырқамыз. И осылай жөндейміз. Басқа жерлері дұрыс вроде бы. Мына жаңа бүйтіп бүктедім ғой, центрі. Вот центрін тоже осылай бүйтіп қойсаңыз болады. И мынау айттым ғой, мынау жең сәл ойылмаған, бұл артқы бөлігі, мынау алды, осы жерін осылай черточка істеп қойсаңыз болады. Мынау тігістің өзі, ал мынау пішкен кезде қалдыратын орны, 1 сантиметр. Осының бойынша пішесіздер. Тағы да матаға қойған кезде, тағы мына жақта 1 сантиметр қалдырмаңыздар, үлкен болып кетеді. Бірақ матаға байланысты жасайсыздар. Бұл лекала адамның бойына прям жабысып тұрады. Егер матаға байланысты пішесіздер, мынау припусктарын қалдырасыздар. Мен мына жерде 1 сантиметр қалдырдым. Егер сіздің матаңыз созылатын мата болса, онда осылай 1 сантиметр қалдыра бересіз. Ал егер қатты мата созылмайтын болса, оверсайз жасайтын болсаңыз, мынандай облегание жасамайсыз и 1 емес, уже 1,5 немесе 2 сантиметр қалдырып пішетін боласыз. Сонда дұрыс шығу керек. Мынау 1 сантиметр созылатын матаға жасалған. Сосын мына жеріне мен не қалдырып қойдым, тігіске. Егер алдында тігісі болмаса, онда қалмайды. Мынау сызық бойынша бүйтіп бүктеп аласыздар. Осылай бүктеп аласыздар. И осы бойынша пішесіздер. Сонда матаның мынау бүктелген жеріне қоясыз. Мынау артқы бөлігі де дәл солай. Егер артында тігіс болмаса, мысалға артына замок қоятын болсаңыз, онда болады. Егер замок қоймасаңыз, онда мынаны да бүктеп қоясыздар. Ал егер замок тігілетін болса, немесе артына тігіс түсетін болса, онда мына жеріне тоже матаңызға байланысты 1,5, 2, пиджактардікі вообще 3,5 қоса бересіздер. Тігетін фасоныңызға байланысты және матаңызға байланысты. И мынау тоже рубашка тігетін болсаңыздар, алдына әрине рубашкаға мен 7 сантиметр қалдырам. Мынау тігісінен, основной тігістен былай қарай 7 сантиметр қалдырам, сонда 3,5-3,5-нан бүктеп, и солай тігем, сонда аккуратный рубашканың алды шығады. Енді қыздар, қараңыздар, мынау көкірекке түскен вытачкиді мына жерден қырқамыз. Просто мынаны жай ғана қырқамыз, қараңыздар. Мына осына көкірек бойына өткіземіз, моделированиен біріншісі мына. Осы көкірек тұсынан өткіземіз. Жай ғана мынаны қырқамыз, мына. Ноль 5 жеткізбей қырсаңыздар. Енді мына жерге жетпей тұр ғой, осыны осы жерге шейін жеткізіп қырқамыз. Мына жерге жетпей тұр, осыны мына жерге жеткізіп қырқамыз. Мынаны, қазір жетпей тұр, осыны қырқамыз. Көрдіңіздер ма, мынау алынып кетпесін. Вот, мына қараңыздар. Мына қырқылды ғой, мына қырқылды, Енді көрдіңіздер ма, мынаны жапқан кезде, мына екен бір-біріне, мына екі тігіс бір-біріне келген кезде, осы жері ашылды. И көкірек тұсына осылай вытачки істейміз. Мына жерін қырып тастамайсыздар. Егер көйлек кофта тігетін болсаңыздар, бірінші осылай осы қағазда модельдеп аласыздар. Мына жерін ашасыздар. Мына жеріне просто черточка қоясыздар да, и осы жерін тігесіздер. Мына жерге шейін тігесіздер. Көкірек тұсына түсті. Бұл бірінші моделіміз, бірінші моделированиеміз. Міне мынау сызығы бір-бірінің үстіне осылай келу керек, Мынау тігіске қалған, мынау тігіске қалған. Сонда мына екеуі бір-біріне стык болу керек, Көрдіңіздер ма? Мына осылай стык жасаймыз. И мына жері ашылды. Көкірек бойына вытачки түсірдік. Осы бірінші моделирование. Ары қарай сіздерге мынау схемамыз бар ғой. Мынау үлкен неге тиіспеймін. Мынау схема бойынша сіздерге осыны қазір қырқып аламын, и осы бойынша сіздерге моделировать көрсететін боламын.